Сәлем балалар! Ана тілі пәнінен 69-шы сабақ бас әріппен басталып жазылатын сөздер тақырыбын өтеміз. Балалар, алдымен ережені есімізге түсірейік. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Яғни адамның аты жөні әрқашанда бас әріппен басталып жазылады. Мысалы, кім Досан, кім Әсем, кім ұлы Нұржан ұлы. Жер-су аттары бас әріппен басталып жазылады. Мысалы, Алатау, Тарас, Жетісу, Семей, Іле. Үй хайуанаттары мен жануарларына қойылатын аттар бас әріппен басталып жазылады. Ақтөс, Мойнақ, Байшұбар. Яғни балалар, адамның аты жөні, жер-су аттары, үй хайуанаттары мен жануарларына қойылатын аттар әрқашанда сөйлемнің басы, немесе ортасы, сөйлемнің соңына келсе де әрқашанда бас әріппен жазылады. Ал енді балалар, жаңа сөйлем әрқашанда бас әріппен жазылатынын ұмытпаймыз. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Ережені есімізге түсіріп алсақ балалар, бірінші жаттығуға қарайық. Бірінші жаттығу. Мәтінді оқы. Мәтіннің тақырыбы қара торғайдың ұясы. Балалар, мәтінді тыңдайық. Бала күндегідей көңілді. Сәлеметсіз бе, Ержан ағай, деп амандасты. Ал ағай, мұнда не істеп жүрсің? Деді. Жұқа тақтай іздеп жүрмін, деді Берік. Қайтесің ол жұқа тақтайды, деді ағай. Сіз құстарға ұя жасауды тапсырғансыз, деді. Оны мұндай жерден іздемеген. Жүр менімен деп шеберханаға ертіп келді. Берік ұяны 2 күн жасады. Ағай оған риза болды. Авторы Айсұлу Елеменова. Жақсы балалар, мәтін мазмұны бойынша бір-бірімізге сұрақ қояйық. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Балалар, Берік не жасады? Дұрыс айтасыңдар, Берік қара торғайдың ұясын жасады. Ал балалар, қара торғайдың ұясын жасауды Берікке кім тапсырды? Дұрыс айтасыңдар, Ержан ағай тапсырды балалар. Жақсы балалар. Мәтіндегі негізгі ойды табайықшы балалар. Мәтінде не туралы айтылған? Беріктің қара торғайдың ұясын жасағаны туралы. Және Беріктің еңбекқор, өте ұқыпты, тәртіпті оқушы болғаны жөнінде айтылған екен балалар. Олай болса балалар, екінші жаттығуға қарайық. Екінші жаттығу. Суреттер мен сөздерді сәйкестендіріп, әр құстың ұясын сипаттап айт дейді балалар. Балалар, суретте нені көріп тұрмыз? Құстың ұяларын көріп тұрмыз. Ал балалар, қарлығаштың ұясы қайсы екен? Дұрыс айтасыңдар. Сол жақта орналасқан, жақсы. Қара торғайдың ұясы оң жақта орналасқан, жақсы балалар. Қарлығаштың ұясы балалар неден жасалған екен? Сипаттап айтайықшы. Дұрыс айтасыңдар. Қарлығаштың ұясы балшықтан жасалған және шөптерден жасалған екен, балалар. Ал қара торғайдың ұясы ше? Ағаштан жасалған. Дұрыс айтасыңдар. Балалар, қара торғайдың ұясы ағашқа ілініп тұрады. Және оның ұясын адамдар жасап береді. Ал қарлығаштың ұясы ол үйдің іргесінде тұрады. Және оны құстардың өзі жасайды екен, балалар. Жақсы. Келесі балалар, үшінші жаттығуға қарайық. Өлеңді көшіріп жаз. Жұлдыздай аққан із қалды, ерлігін жауда қызғанды. Әлия Мәнші Хиуаз қазақтың батыр қыздары. Авторы Әділқазы Қайырбеков. Балалар, бас әріппен басталып жазылған сөздердің астын сызайық. Неліктен бас әріппен жазылғаны туралы айтайық.
Дұрыс айтасыңдар, жарайсыңдар. Адамның аты жөні, яғни Әлия, Мәншүк, Хиуас сөздері бас әріппен жазылған. Яғни бұл сөздер сөйлемнің басында да, сөйлемнің ортасында да, сөйлемнің соңында да әрқашанда бас әріппен жазылады, иә балалар? Жақсы. Астын бір сызықпен сызып қояйық. Жақсы, жарайсыңдар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. Сау болыңдар балалар.